Кибатутка, Асад Джирнама, слушаю. Багатыр кешенінің арасында дренажды шахтыда өрт. Диспетчерден түскен хабар бойынша зардап шеккендер де бар. Бұл оқу-жаттығу барысындағы шақырын болғанмен, құтқарушылар өздерінің іс-әрекет машықтарын әрдайым жетілдіріп отыруға жет. Келген хабарды жазу үшін операторға бір минут беріледі. Дренажда шахта, Богатырский комплекс, пожар, по машинам! Барлық бөлімшелер апат орнына баруға дайын болғасын арнайы техниканың дабыл дыбыстары қосылады. Ал жинал үшін екібастұзды кәсіпкерлерге 2-3 минут кетеді. Өйткені шұғыл жағдайларда олардың шапшаңдықтары мен жинақлықтары кеншілердің өмірін сақтап қалуға мүмкіндік береді. Оқиға орнына жеткесін бөлімше командирі құрал жабдықтарды тексеріп барлауға шығуға дайындалуға бұйрық береді. Для разведки спуску шахту приготовиться, взять оснащение, выходи строиться перед автобусом. Құтқарушылар арқаларына респираторлар іліп алған, ол қиын апатты жағдайларда олардың демалуларына мүмкіндік береді. Сонымен қатар құтқарушылар жиынтығына медициналық қобдышылар, зембілдер, газдалғандықты өлшеуіштер енеді. Диспетчерден апаттың күрделілігі, жапа шегушілердің саны, баратын жолдар туралы толық мағлұмат алынғасын, керекті құрал жабдықтар тағы тексерілінеді. Содан кейін командир апат салдарын жоюға нақты тапсырмалар мен бұйрық береді. Оборудование исправно, отделение спуску шахту готово. Принято. Отделение, слушай боевую задачу. Значит, на шахте произошел пожар. В штреке номер один. Значит, задача. Разведка, спасение. У нас пострадавший есть один. Вентиляция в нормальном режиме. Электроэнергия на аварийный участок отключена. Газовая обстановка неизвестна. Апат орнына барып, жапа шеккендерді құтқаруға барлығы дайын. Кәсіби әскерилендірілген апатты құтқару қызметінің бөлімшесі өрт көзіне жету мақсатында жүрген жолдарының бөліктерінде шахтаның газдалған деңгейін тексеріп отырады. Принято. Всего 2, 1 и 2. Всего 0, 1, 0, 17. Принято. Шахтаны өткеннен кейін құтқарушылар зардап шеккендерді алып шығу үшін полигонға ауысты. Онда осындай оқу-жаттығулар жүргізуге барлық жағдай жасалынған. Шахтадағыдай бұнда да сондай өлшемде қималар жасалынған. Алда кедерге шахта арқалыға құлап қалған. Оны құтқарушылар арнайы әмбебап гидравликалық құралмен көтеріп апат орнына жол ашты. Сол жерден жапа шегушіні де тапты. Оған алғашқы медициналық көмек көрсетілгесін ол зембілге салынып қауіпсіз жерге шығарылды. Екібастұздың әскерилендірілген апатты құтқару взводы Екібастұз көмір кеніштерінде жұмыс істейтін кәсіпорындарға қызмет көрсетеді. Ол жұмыс көп жылдардан бері жалғасып келеді. Біздің басты міндетіміз көмір өндіруші кәсіпорындарда орын алуы мүмкін апаттың салдарын жою, оның ішінде көмір шахталарында да. Павлодар облысының Таукен құтқару бөлімдерінің тарихы сонау 1934 жылдан басталды. Сол кезде шахталар мен рудниктер құрыла бастады. Бүгінгі күні шаруашылық жүргізуге құқы бар кәсіпорында 250-ден астам қызметкер еңбек етуде. Оның 200-і құтқарушы құрылымдардың жауынгерлері. Қазіргі уақытта қызметкерлер арасында бір отбасылық әулеттен шыққандар да бар. Олар ағайынды Мұштаевтар, әкелі балалы Орысбаевтар. Осы күні Мүбіраковтар отбасының бірі Қайрулла Тұяғұлы автобус жүргізушісі. Ол бұл қызметте 1995 жылдан бері жұмыс істеуде. Кәсіпорында сонымен қатар оның інісі Рахметолла, баласы Олжас еңбек етуде. Жұмыс ұнайды. Адамдарды құтқару мамандығы абыройлы мамандық деп есептеймін. Ұжымымыз жақсы, тату, бір-бірімізді әрдайым қолдап жүреміз. Бұл қызметтің Павлодар филиалында 59 бірлік арнайы автокөлік бар. Оның ішінде құрылымдардың арнайы көліктері, өрт сөндіру көліктері, сонымен қатар АСА-20 деп аталынған апатты құтқару автомобилі бар. Әр бөлімші қажетті арнайы құралдармен жабдықталған. Олар түрлі кедергілерді ашуға, кесуге, көтеруге жағдай жасайды. Құтқарушылар базасында арнайы қойма да бар. Онда жанар-жағармайдан бастап барлық керекті құралдар артығымен сақталуда. Өртке су себетін түтік құбырларының ұзындығы бірнеше жүз метрге дейін жетеді. Сонымен бірге құтқарушылар
өрт көзін оқшалау үшін гипстен қабырғада тұрғыза алады. Оларда оған қоса су астында жұмыс істеуге қажетті құралдар, альпинистердің құрал саймандары да бар. Барлығы биіктікте, тереңдікте жұмыс істеуге машықтанған. Апатты құтқару взводы сонымен қатар жаз уақытында шомылу маусымында суда құтқарушыларға да көмекке барады. Суда құтқару жұмыстарына да бірнеше рет қатыстық, суға кеткен адамдарды тауып шығаруға көмектестік. Соның ішінде шетелдік кенттеріндегі жағажайларда осындай бақытсыз жағдайларда қол ұшын бердік. Бұндай оқиғалар негізінен шомылу маусымында болады. Су асты жұмыстарына қажетті және альпинистік құрал саймандар әр қашан дайындықта тұрады. Жеті орындық қайық, қуаты күшті жапондық қозғалтқыш, суық суға түсуге мүмкіндік беретін гидрокостюмдер. Сонымен қатар құтқарушыларда шаң мен газды талдайтын зертханалар да бар. Онда мамандар апат орнынан жеткізілген сынамаларды тексеріп, нақты деректерді береді. Химиялық реакциялар нәтижесінде зертханашылар барлық газды бөліп, оның ауадағы мөлшерін анықтайды. Екібастұз апат құтқару жасағында бұл қызметтер болмаса, апат салдарын жоюға қиынға түседі. Өйткені барлық құрылымдардың жұмыстарының үйлесімділігінің арқасында адам өмірі құтқарылады. Пользуясь случаем, хочу призвать руководителей өндірісті нысандар басшыларына құлақ қағыз, кәсіби әскерилендірілген апатты құтқару қызметімен келісімшарт жасасу керек. Оны Қазақстан Республикасының заңдары талап етеді. Бірігіп қана адамның қауіпсіз еңбек етуіне жағдай жасай аламыз. Олар өздерінің жұмыстарында оқыс оқиға орын алып қалса, кәсіби құтқарушылар көмекке келетініне сенімді болулары керек. Екібастұз құтқарушылары өздері тұрған жерлерінде жаттығу қажетті жағдайларды өздері жасауда. Қолда бар жерлердің бірінен спорттық зал жасап алған. Жауынгерлердің дайындығы қиын сәтте адам өмірін құтқарады. Сонымен қатар олар кәсіби құтқарушылардың қалалық, облыстық, республикалық жарыстарына қатысып жүлделі орындар алып жүр.